Ол саулығы ел дамуының негізгі көрсеткіші. Бірақ біздің елде ауылдағы медицина мешел. Осыны ескеріп, Салматы Қазақстан медициналық пойызының ел арап жүргеніне де біраз болды. Әрі дәл осы көмек пойызының арқасында ауруынан айығып, дертіне дауа тапқандар көп. Солардың бірімен тілшіміз Мұхтар Өміртай жүздесіп қайтты. Дертіне шипа тапқан жанды іздеп ал саулыға барған жоқпыз. Астанадағы ұлттық кардиохирургия орталығында жүрегіне ота жасатыпты. Сырқаттың елордаға келіп ем алуына Саламатты Қазақстан пойызының қызметкерлері себеп болған. 80-ге толар шағында қартананы сенделтпей бірден ауылдан Астана қалдырған. Енді міне гүлшоғын алып көңіл сұрауға да келді. Беспокойство, сколько вы мне звонили, сколько переживали за меня. Осындай жылы кездесуге куә болдық. Зинаида Широкова осыдан 10 жыл бұрын жүрегіне қосымша аппарат орнатқан. Біраз жыл өткен соң денсаулығы сыр беріп, Саламатты Қазақстан пойызы Қостанай өңіріне тоқтаған сәтте бірден сондағы мамандардың көмегіне жүгінген. Кардиостимулятор у меня уже 10 лет стоит. Жүрегімде кардиостимулятордың тұрғанына 10 жыл болды. Кейін қызметінің нашарлағанын сезе бастадым. Сөйтіп өңірімізге Саламатты Қазақстан пойызы келген уақытта дәрігерлерге бардым. Олар аппараттың уақыты өткенін біліп, шұғыл ота жасау керек деген шешім айтты. Ал мен сапалы медициналық көмек алғым келді. Осылайша сол қызметкерлердің арқасында отаны Астанада жасаттым. Қазір денсаулығым өте жақсы. Алыстағы ауыл халқы үшін Саламатты Қазақстанның салауатты істер көп. Зейнеткер енді еш алаңсыз. Ота өте сәтті жасалған. Осы жылы Саламатты Қазақстан пойызының көмегімен оқсы кеңесі алып, стимулятордың батареясының отырғаны туралы анықталады отырғандығы. Содан кейін оқсы бізге келіп түсті жан айттым 6-сы күні осайдың. Ол кісіге біз қазіргі күні сол аппаратты ауыстырып, стимуляторын ауыстырып, құдай қаласа ертең шығарсақ па деген ойымыз бар. Қазақстан бізде өте үлкен, біз білеміз. Сондықтан ол деген өте жақсы бастама. Айта кетейік, әйелдер істері және отбасылық демографиялық саясат жөніндегі ұлттық комиссияның қолдауымен бұл жобаға биылдан бастап кәсіби және тәжірибелі медиаторлар мен заңгерлер де кірген. Зейнеткерді Астанаға жетелеп алып келгенде осы топтың мүшесі заңгер Жанар Жолдасбайқызы. Бұл пойызда жоғары деңгейі дәрігерлер бар. Бұл Саламатты Қазақстан жобаның негізі мақсаты осы шалғайда тұрып жатқан тұрғындарға тегін медициналық көмек көрсету. Бірақ бір биылғы ерекшелігі биылдан бастап заңгермен и кәсіби медиатор қосылды. Оның пайдасы жаңа құқықтық медиативтік көмек көрсету тегін. Саламатты Қазақстан медициналық пойызында 40-тан аса маман бар. Әр өңірге 2 күн аялдайды. Ал бүгін ақ халаттылар мінген пойыз Атырау облысына жеткен. Мұхтар Өміртай, Жібек жолы.